Қазақтың соңғы ханы, көтеріліс көсемі. Азаттық үшін алыстандай арысып, бостандық үшін басын берген ұлт батыры. Орыс отаршылдарынан теңдік сұраған Кенесары Қасымұлы. Армысыздар, біз бүгінгі бағдарламада хан кенеге қатысты тарих қалтарысында қалған жұмбақ жайттарды сөз қылмақпыз. Кенесары қарулы күреске бұғанасы қатпаған бозбала күнінен қатысқан. Әуелі әкесі Қасымның қол астында, кейіннен ағасы Саржан Сұлтан бастаған көтерілісшілер қатарында есейді. Жастайынан солардың соғысын көріп өскен Кенесары бар өмірін ұлт азаттығы жолына арнауға бел буады. Ол өзінің қарым қабілетінің арқасында қазақтың көзсіз батырлары мен шешен билерін, көпшілікке сөзі жүретін беделді тұлғаларын төңірегіне топтастыра білді. Әйтсе де Сұңғыла Сұлтан бірден қаруға жармасқан жоқ. Алдымен әккі дипломатияны іске қосып, мәселені салиқалы саясат жөнімен шешуді мақұл көрді. Сол мақсатта Ақ патшаның құзырына дүркін-дүркін хат жолдады. Сіздің ата-бабаларыңыз бізде. Менің атам Абылай хан билеп төстегенде халық тыныш өмір сүрді. Оған еш пенде қол сұққан жоқ. Менің марқұм атам Абылайдың иелігіне кіретін өңірде сіздің адамдарыңыз 8 дуан ашқанына қатты қынжыламыз. Барша қырғыз халқына қысымды тоқтату және бұрынғы тыныш өмірді қалпына келтіру үшін сізден ұлы патша өмірімізге қол сұқпауыңызды, 8 дуанды және басқа да даламызда салынған қоныстарыңызды жоюды өзіңізден өтінуді бақыт санаймын. Алайда аузын айға білеген ұлы мемлекеттің патшасы Кенесарының бұл өтінішін елеусіз қалдырды. Өйткені Ресей империясы үшін Қазақ даласын бағындырудың стратегиялық зор маңызы бар еді. Сіздер білесіздер, тарихта бірінші Петрдің кезінде біз Үндістанға шығатын, жалпы шығысқа шығатын қақпа Қазақ даласы арқылы деді. Қайсек те қанша ақшаны шығындасақ та біз Қазақ даласын өзімізге қаратуымыз керек деген мақсат қойды. Не Ресей империясы бар қаражатын мен әскери күшін Қазақ даласын отарлап алуға салды. Кенесарының кезінде мына солтүстік батыс аймақтарда жаңадан салынып жатқан бұрын Абылайдың кезінде жаңадан ғана қолға алынған қамалдар әбден күшейді. Олардың саны артты. Мынау қазіргі біз Астана қылып отырған Астананың өзі орыстың мықты қамалына айналды. Семей, мына Өскемен, Орал барлығында көріп, барлығында да орыстың мықты-мықты қамалдары бой көтерді. Енді орыстар Абылай заманындағыдай емес, қазақтың жерін күшпен тартып алатындай жағдайға қол жеткізді. Осындайда Кенесары Абылайдың саясатын жалғастыруды өзінің басты міндеті деп білді. Абылайдың саясатын бірақ жаңа жағдайда жалғастыру керек болды. Егер Абылай өзінің саясатында негізінен дипломатиялық әрекетті бірінші орынға қойған болса, Кенесары енді ашық соғыс әрекетіне баруға мәжбүр болды. Ресей империясының түпкі мақсаты бекіністерді көптеп тұрғызу арқылы Қазақ даласын түпкілікті өздеріне отар ретінде қаратып алу еді. Мұны Кенесары кәміл түсінді. Оған және жол бергісі келмеді. Бірақ Ресей үкіметі бет алған бағытынан қайту былай тұрсын, керісінше көзі ашық Қайсар Сұлтанның мысын басып, жігерін жасыту үшін қарақшылық шабуылдарға дейін барды. Осыдан кейін Кенесары қарулы көтеріліс бастайтынын 1839 жылы генерал Обручевке жазған хатында ашық мәлімдеді. Кенесары қолы алғашқы әрекетін Ақмола бекінісін қоршап өртеуден бастады. Қамал бастығы әскери старшина Кабрышев пен Ақмола аумағының аға сұлтаны Қоңырқұлжа Құдаймендин төнген ажалдан қашып құтылып кетті. Содан кейін қалың әскер Торғайға батысқа қарай бет бұрды. Кенесары Қасымұлы патша өкілдеріне жазған хаттарында өзінің бұл әрекетін Ресей шекараларына жақындауға ұмтылу, сол арқылы келіссөзді жеңілдету деп түсіндірді. Соның өзінде көтеріліс 300-дің халқын түгел шарпып 1847 жылға дейін 10 жыл бойы орыс ұлықтарының мазасын қашырып түн ұйқыларын төрт бөлді. Атасы Абылай ханның заманындағы қазақ мемлекетін құруды мақсат етті. Міне осы жолда бар өмірін осы Қазақ даласының азаттығы үшін 10 жыл бойы аттан түспей Ресей империясына қарсы соғыса білді. Ресей империясы әрине отты қарумен қаруланған осындай алып империяға Кенесары Қасымұлы өте стратегиялық шабуылдау және Қазақ даласының
ойлы қыратын жақсы білетіндіктен осындай 10 жылға созылған көтеріліс жүргізген болатын. Кейде жауды жеңсем деп емес, кек алу үшін, намыс үшін күресуге тура келеді. Кенесарының күресі міне осындай күреседі. Алайда үмітсіз сайтан деген патшалық Ресей қазақ елінің қарсылығын сезінсе, соғыста солдат қаны көп төгіліп, адам шығыны молайса, бәлкім қазақты отарлауды тоқтатар. Қазақ жерін айналдыра бекініс салуды қоя тұрар деген тәтті арманда бар еді оның ойында. Ол қазақ әскерлерінің дайындығының төмен екенін де білді. Қару-жарағынан Ресейден әлдеқайда артық екенімізді де білді. Стратегиялық жағынан, әскери саясат жағынан біз Ресейге қарсы тұра алмайтынымызды да білді. Бірақ соған қарамастан ол өзінің азаматтық борышын ең алдымен ата-бабаның алдындағы қасиетті борышын орындау керек. Абылай хан жасаған мемлекетті қазақ хандығын қорғап қалу. Міне Кенесарының бас саясаты осы. Көтерілістің жеңіске ұшырауына ру басылардың алауыздығы себеп болды деген алып қашпа әңгімелер бар. Орыс әкімдерін сызып берген жолымен ғана жүретін қазақтың қасқа жайсаңдары Кенесарға көмек қолын созбады дейді. Бұл пікір шындыққа жанаса ма? Біздің мақсатымыз ақиқат пен аңыздың аражігін ажырату. Ел ішінде айтылатын аңыз көп. Солардың бірінде Абылай хан аяқ асты Бұқар жырауды алдыртады. Түнде түс көрдім дейді Абылай. Табытта жатыр екенмін. Табытымның бір бүйірінде арыстан, екінші бүйірінде айдаһар отырым. Аяқ жағымда уәлиден тараған ұрпақтарым Құран оқып жатырым. Қасымнан өрбіген тентектерім қолына қанжар ұстап мені қорғап тұр. Бұл не болғаны көмекей әулие дейді хан қатты толғанып. Сонда Бұқар, 40-қа келмей табытта жатсаң, өмірің ұзақ болады екен. Екі жағындағы арыстан мен айдаһар, қос бүйіріңнен қысатын қос мемлекет, орыс пен шүршіт. Ал аяқ жағында тұрған үрім бұтағыңның бірі Құран оқып, бірі қанжар байласа, уәлиден тараған тұқымың атын қағазда, ал қасымнан тараған ұрпағың атын майданда қалдырады екен депті. Сәуегей жыраудың айтқаны айнымай келді. Абылай ханның 30 ұлының барлығы түгел патшаға қызмет етіп, тек кенжесі Қасым Сұлтан ғана өз кіндігінен өрбіген балаларымен қазақ даласының тұтастығын сақтап қалу жолында қас дұшпандармен алысып өтті. Бұның себебі неде? Тарихтың тар жол тайғақ кешулерінен аман өтуіміздің сыры бірлікте жатқан жоқ па еді? Талай жауға тізе қосып қарсы тұрған, атамекенді бір атаның баласындай қорғап келген халқымыз осы жолы неліктен екіге жарылды. Сананы сан сыратқан сауал көп. Мәселен қазақтың сол тұстағы Құнанбай қажы, Есеней би сияқты игі жақсылары орыс әскеріне көмектесіп қол жиып Кенесарымен соғысты. Қараша халық түгіл хан әулеті төрелердің өзі жеме-жемге келгенде Кене ханнан теріс айналды. Абылай ұрпағы Шыңғыс төре, Сәмеке хан ұрпағы Қоңыр құлжа, Бөкей әулеті Құсбек, Жамантай төрелер ұлт азаттығынан гөрі аға сұлтандық мәнсапты місе тұтты. Қазақ хандығын орыстар жойып, оның орнына аға сұлтандық дегенді орнықтырды. Ал енді қазақ рубасыларының біразы осындай лауазымға құмар болды. Ресейдің берген жаңа